Мен қазір Елордада орналасқан оптикалық құрылғылар жасайтын зауыттамын. Мұнда күн сайын 20-25 көздеуіш жасалынады екен. Жалпы 2013 жылдан бері 14 мыңға жуық оптикалық құрылғы дайындалып, еліміздің қарулы күштеріне қолданысқа берілген. Орталықта 80 адам жұмыс істейді. Зауыт сүңгуір және әуе кемелерінен бастап, түрлі техникаларға қажетті электронды платаларды шығарады. Соның бір саласы снайперлік ату қаруларында қолданылатын оптикалық құрылғыларды жасау. Осыға дейін ешқандай күмән пайда болған жоқ. Сапалары өте жақсы. Күндізгі және түнгі түрлері бар. Оның ішінде A100, A230, енді ол аттары 340, 360 түнгі және күндізгі көру құралдарымыз бар. Бұлар 10 шақты автоматтандырылған машиналар арқылы шығарылады, яғни конвейерная линия дейді. Біріншінде біз өнімімізді паста жағамыз, одан кейін келесі машинада оның үстіне әртүрлі компоненттер қойылады. Сақ компоненттен микросхемаларға дейін қойылады. Бір сағатына 25 мыңнан астам компонент қой алады бұл машина. Бұл автоматтандырылған машина адам қателессе де, бұл машиналардан қателесу мүмкін емес. Машиналардан өткеннен кейін жаңағы біздің жаққан пастамыз компоненттермен балқып бірігу үшін біздің ысыту машинасына саламыз. Яғни бұл 160 градустан бастап 240 градусқа дейін асты үстіңгі печкалар арқылы ерітеді. Шыққан өнімді біз жаңағы пастадан шыққан флакс, яғни кейбір химикаттарынан тазалау үшін біз оны жуғыз құрылғысы, яғни машинасына саламыз. Бұл үш этапта тұрады. Біріншісі жуады, ыстық сумен, напормен өзінің химикаттары болады. Яғни пастаның құрамына байланысты біз қолданамыз химикаттарды. Екіншісіне шайылады және де үшіншісіне кептіріледі. Содан біздің картамыз дайын болады. Көздеу құрылғысына арналған бұл электрондық карталар толық дайын болған соң жіті тексеруден өтеді. Өйткені автоматтандырылған машиналар қанша сенімді болғанмен тәжірибелі мамандардың бақылауынан өтуі тиіс. Менің жалпы міндетім осы дайын өнімдерді тексеріп, ақауларын табу. Мен оны микроскоп арқылы тексеремін. Ол кішкентай компоненттер. Кішкентай компоненттерді тауып, микроскопқа қарап, байқалып, дәнекерлеймін. Егер қателер болса, өзім дұрыстаймын. Бұл құрылғылар түрлі тестілеуден өткізіліп, мамандар жарамдылығына көз жеткізген соң ғана ел қарулы күштерінің қолданысына беріледі. Сынақ барысында сарбаздар күнделікті өмірде тап болуы мүмкін кедергілердің барлығы жасалынады. Алдымыздағы аппарат күндізгі және түнгі көру құралдарын қоршаған орта тесттерін өткізу үшін арналған арнайы прибор болып саналады. Бұл прибордың жұмыс істеу принципі ылғалдылық, температура және қысымды өлшейтін арнайы жабдықтармен жабдықталған. Бұнда минус 70 градустан плюс 180 градусқа дейінгі арналған жүйемен жұмыс істейді және қысымды 1 миллибардан 1000 миллибарға дейінгі ұлғайтуға болатын арнайы приборлармен жабдықталған. Әбден дайын болған мынандай оптикалық құрылғыларды түрлі сынақтардан өткізеді. Оның біріншісі мынандай биіктіктен тастау арқылы оның төзімділігін тексеру. Екіншісі, мінекей, өздеріңізде көріп тұрсыздар, суға салу арқылы сынайды. Жарты сағат, не болмаса, бір жарым сағат қояды. Бұл су астында қаншалықты төзімді, шыдамды, одан кейін қолдануға келе ме, соның барлығында анықтап береді. Ал үшіншісі, биіктіктен тастау. Бұл сыртқы қорабының мықтылығын, ішіндегі құрылғыларды қаншалықты жақсы сақтай алатындығын анықтауға арналған. Оптикалық электронды приборлардың ең ақырғы сатысы бұл вибрация. Яғни бұл вибрацияда үш координатта электронды құрылғыларды және приборды тексереді. Яғни XYZ бұл жоғарғы, төмен және вертикал горизонталь бағытта приборларды лақтыру және төмендету арқылы сыртындағы корпусты және де басқа да электронды приборлардың мүмкіншілігін тексереді. Оптикалық көздеу құрылғыларына тиісті сынақ шаралары өткізілген соң ғана басты элементтердің бірі линза тағылады. Осылайша қарудың қашықтағы нысананы жақындатып көрсететін, дәлдікті арттыратын басты жабдығы дайын болады. Германия шикізатын өндегеннен кейін біз осындай полуфабрикат аламыз. Бұл полуфабрикат үш этапты өлшемнен өтіп, линзаның жаңа қалыңдығы өлшенеді, сосын диаметрі өлшенеді, линзаның астигматы өлшенеді, линзаның беті өлшенеді және линзаның радиусы өлшенеді. Осы үш өлшемнен өткеннен кейін линзаны қаптамаға жібереді. Линза қапталғаннан кейін былай болып шығады.
Заманауи жабдықталған оптикалық құрылғы жауынгерлерге басымдық берері сөзсіз. Қазір отандық өнімге деген сұраныс артып келеді. Мысалы, Түрігеліне жыл сайын 1000 инфрақызыл линза жіберілсе, көршілес Өзбекстанға дайын көздеу аспаптары экспортталуда.